Жаңа жыл жақындағанда мемлекеттік марапаттар жаңбырша жауат. Атақ дәрежені түгілген тер ерен еңбегімен алып жатқандарды жоққа шығара алмаймыз. Ал мемлекет сыйлық бермесе не істеу керек? Мақтау мадақтауға жаны құмарлар бұның да шешімін тауып үлгеріпті. Қаржыңыз жетіп жатса, Қазақстанның құрметті азаматы болуыңыз қиын емес. Өнер адамдарының бір сыпырасы алып үлгерген Қазақстанның құрметті азаматы деген атақты сатып алуға да болады екен. Нақтырақ айтқанда марапатты алғаннан кейін қайырымдылық мақсатына деп 1 миллион 200 мың теңге төлеуіңіз керек. Жаяқтан толтырдыңыз ба? Жоқ, толтырған жоқпыз. Біріншіден оны толтырып почтаға жібересіз. Аға. Сіздің кеңседен хабарласады. А сонда 1 миллион 250 мың төлесек сіздер бересіздер ғой? Иә. 1 миллион 250 мың теңгеге сатып алсақ болады ғой, получается. Десек болады. Бірақ оның кімдерге берілетінін комиссия шешеді дейді комитет өкілі. Ал Қазақстанның құрметті азамат атағын алғандар арасында жігіттер квартеті бар. Тіпті бұл марапатты топтың продюсері де қанжығалаған. Сонда 5 жігіт сыйлық үшін 7 миллионға жуық теңгені бере салды ма деген сұрақ туады. Сақтасын, 7 миллион болса, 7 миллионға әжіп түрем дүние жасауға болады ғой. Ол жаңағы қарап отырсаңыз сондай бір құрметті ол ешкімнен сатып алып өз өзіңе құрметті бола алмайсың ғой негізі. Продюсер марапатталарда жігіттермен біраз ақылдасқанын айтты. Атақтың дәл осындай түрі бар екенін естігенде қатты таңғалғандардың бірі журналист Жұлдыз Әбділда. Ел азаматтарының атақ құмарлығын Жұлдыз қанымызда бар деп есептейді. Сонда басқа азаматтар құрметсіз ба деген сұрақты өздеріне бір рет қою керек еді деп ойлаймын да. Қаншама адамдар еңбек етіп жатыр, бірақ та және оны солай ақша төлеп алғандарын айтпай, Алланың қалауымен деп айту енді ол өте күлкілі нәрсе. Қазақстанның қоғамдық наградалар мен атақтар комитеті қазақтың көк байрағын өздерінің мөрін айналдырып, заңды белшеден басып отыр дейді желі қолданушылары. Әнші Ердос Қанаев өз алған марапатты әлеуметтік желіге жариялап, жұғысты болсын деп жазба қалдырыпты. Алайда оның жұғысты болуын қалтаның қалыңдығы ғана шешетіні қынжылтады. Манас Қайыртай, Назген Жансерік, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.